Екібастұз маңындағы бес қауға ауылында жет жастағы қыздың өлімінен кейін бірнеше шенеуіні қатаң сөгіс алды. Павлодар облысының әкімі оларға балалар қауіпсіздігі тәрбие берумен бақылауды босаңсытып алдыңдар деп шүйліккен. Асайын Байхановтың айтуынша шенеуініктер дұрыс жұмыс істесе бұл сұмдықтың алдын алуға болар еді. Аталған отбасы бұрыннан жағдайы нашар ретінде есепте тұрғанымен соңғы 6 жылдан бері назардан тыс қалыпты. Анасы араққа салынған үйде тіпті тамақ ішетін үстел де болмаған екен. Олардың жайын білген бір шенеунік жоқ. Ашуға мінген әкім өзінің әлеуметтік салаға жауапты орынбасары, Екібастұз қаласы әкімімен орынбасары, облыстық білім беру және әлеуметтік қорғау басқармаларының басшыларына қатаң сөгіс берді. Ал сол ауылдың әкімін жұмыстан шығару туралы ұсыныс жасады. Естеріңізге салсақ, 17 қарашада жоғалды делінген қаршадай қызды 300-ден аса адам іздеген. Тікұшақ пен сүңгуірлер де іске қосылды. Үш күн өткеннен кейін қыздың денесі үйдің маңынан көмілгелі анықталған. Қылмысқа күдікті ретінде Милананың анасы мен оның көңілдесі қамауға алынды. Әр мемлекеттік органның басшысы басшы болғаннан кейін жауапты болу керек. Өзінің сұрағына ие болу керек. Жаңағы өзінің саласына ие болмаған басшысы әрине ол ертең күні талайда осындай бір зияндарға әкеледі. Сондықтан біздің басты мақсатымыз мына балалардың құқығын қорғау.